Бүгінде Қонаевтағы қалалық жағажайға күніне мыңдаған турист келіп, демалып, суға шомылып қайтуда. Әсіресе демалыс күндері адам қарасы тіптен қалың, биыл жауаптылар жағажайда 1 миллион 300 мың адамға дейін күтіп аламыз деп жоспарлап отыр. Бұл туралы қала әкімдігінің ұйымдастыруымен өткен пресс-турда мәлім болды. Сондай-ақ облыс орталығында мыңнан аса пәтерлі 54 тұрғыны еңсеттік деп жатыр. Ал ол баспаналар қашан және кімдерге беріледі, тақырыпты тілші толықтырады. Шілденің шіліңгір ыстығы басталғалы жағажайға келушілер саны күн санап артып келеді дейді жауаптылар. Іздегенге сұраған дегендей, биыл нөмірі 5-ші қалалық жағажай абаттандырылып қолданысқа берілді. Аталмыш жағажайдың жалпы аумағы 2,7 гектарды құрайды. Мұнда футбол, волейбол, воркаут, ойын алаңдары, тіпті үстел теннистеріне дейін қойылған. Әрі сауда нүктелері мен балалар бассейні, сондай-ақ автотұрақ та бар. Арнайы қауіпсіздік қызметі де қарастырылған. 5-ші пляж бізге доверительное управление берілген. Бұл жерде входқа бәрі тегін, адамдар кіреді өздерінің заттарымен, тамақтарымен. Бірақ парковка 1000 теңге, ол жерде парковка ақшасы бүткіл содержание пляжа кетеді. Жаңағы детский площадка бар, бассейн бар, соның содержаниесі, тазалығы бар, соған қаражаттар соған жұмсалады. Кәсіпкерлер бұл жерде летний кухня бар, кафесі бар, летний киоск, магазиндері бар, бассейн бар, бассейн балаларға арналған. Спасательдар бар, спасательдардың өздерінің инвентарьлары бар, буйоктар, установкасы, информационный щиттары қойылған, бәрі біздің мойнымызда. Бұған қоса биыл қалалық жағалауда 2 гектарға жуық аумақты құрайтын кроссфит паркын абаттандыру жұмыстары да басталған. Қазір оның 90% шаруасы соңына жетті. Құрылысына жергілікті әкімдіктен 1 миллиард теңге шамасында қаржы жұмсалды. Алдағы апталарда келушілерге есік ашпақ. Мұнда да шағын футбол, баскетбол, воркаут алаңдарынан бастап, спорттың барлық түрімен айналысуға мүмкіндік бар. Здесь у нас проектом предусмотрена спортивная площадка. Біз бұл спорттық алаңға барлық мүмкіндіктерді жасауға күш салдық. Жалпы аумағы 2000 шаршы метрден асады. Көріп тұрғандарыңыздай, келушілер қалаған спорттық жаттығуын жасай алады. Жасыл аймақтар да бар. Жаттығу алаңдарының еденіне резеңке төсеніш төселген. Әуен ойнап тұр. Сонымен қатар мұнда демалыс орындары да қарастырылған. Пресс-тур аясында ұйымдастырушылар тілшілерді қаладағы еңсеттік деп жатқан көпқабатты тұрғын үй құрылыстарымен де таныстырды. Бұл 4-ші ықшамауданда 2022 жылы құрылысы басталған Сан-Сити тұрғын үй кешені. Жеке инвестор КазСМУ жауапкершілік шектеулі серіктестігінің қаржысымен салынып жатыр. Жалпы ауданы 23 мың шаршы метрді құрайды. 12 қабатты 360 пәтерлі. Алда оның 80 пәтерін қала әкімдігі сатып алып, үй кезегінде тұрған азаматтарға үлестіріп бермек. Ноябрьдің 18-де 22-ші жылы басағамыз. Бір жылдың ішінде салдық осымен. Бәрі толық бітті. Су, свет, бәрі бар. Қазір бір 50 шақты адам тұрып жатыр қазір семьяда осы жерде. 60 пәтер бір комнатный, 24 пәтер екі комнатный, 274 бір комнатный. Ал мына 3-ші шағын ауданда да 25 блоктан тұратын 552 пәтерлі аристократ тұрғын үй кешенінің құрылысы да қызу жүріп жатыр. Нысанда RM Construction компаниясы өз қаржысымен салуда. Ғимараттың жалпы ауданы 54500 шаршы метрді құрайды. Іргелі жоба келесі жылы аяқтап сатылымға шықпақ. Өткен жылда 23-те басталды, 25-те бітіреді. Құрылыс осы 2 жыл. Екі жыл арналған, 23-тің жылдың аяғында басталған. Негізі құрылыс жұмыстар осы жылда. Қазір 5 блок дайын. Осы жылда 5 блок эксплуатацияға беріледі. Айта кетсек, бүгінде жалпы қала аумағында 1000 пәтерден асатын 54 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр дейді жауаптылар. Оның 180 пәтері мемлекет қаржысымен бой көтеруде. Болашақта ол баспаналарда үй кезегінде тұрғандарға үлестірілмек. Құрманжан Қасымжанұлы, Абзал Иманәлі, Жетісу арнасы.